болғандықтан балық әлі өлмеген болады. Балықты алып кетіп баратса, жаңағы балық үйіне жақындаған уақытта мына бармағын тістеп, мұжып қояды бармағы. Үйіне алып келіп тастайды, бір адал ақша алып келген дейді. Адал ақша бір пешене теріменен тауып келген адам болса, бала шағасына алып барып, жаңағын тастайды. Мынаны тез пісіріңдер деп. Өзі қолы сыздатып баратыр. Жаңа бала шағасы мешере үйде әкеміз енді пешене терімен тауып келген шығар деп тұрып пісіреді, жейді, бірақ ауру тоқтамайды. Ауру тоқтамайды қолындағы ауру. Ары секіреді, азанға шейін, азанда докторға барады. Азанда докторға барды, дот көрсе, оқ деді, сенің мына қолың қарасан бопты дейді. Мынаны кесу керек дейді де, мына бармақты түбінен кесіп алып тастайды. Үйіне қайтып келсе қол қоймайды. Ары секіреді, берісек, ертесі докторға барады. Доктор айтады, мына сүйек көтіп кетті дейді де, білектен кесіп тастайды. Ақыр-ақыр мына қолдың түбімен кесіп тастайды, қол түбімен кесіп алып тастайды. Содан бұл базарда енді ол кімге керек ол? Байға да қолы мықты, денесі бар, ақылы жоқ, қасқыр керек те ол. Көп телекран тілдерде бір ақыл деген нәрсе болмайды. Ананы ұрдысы ұрады, соқтысы соғады, жүгіріп жүре береді те өз. Оған қолы жоқ адам кімге керек енді? Сонда базарда бірақ қақсау қоймайды да, қолдың қақсауы қоймайды. Сонда базардың ішінде бешері әбіржіп кеткен, киімдері жыртылып кеткен. Ой ағайындар, ой ағайындар, қолың бар кезде қолыңның қадірін біл. Ой ағайындар, қолыңның бар кезде қолыңның қадірін білгенде дүр жылап жүрсе, бір үлкен ұлама адам қарап тұрады. Жайлап барып сұрайды, ей берге, не болған саған, жағдайың не болған деп. Жағдай сұраса, жаңағын айтып береді. Жаңағы ғалым айтады, бұл дейді қарасан ауру емес бұл дейді. Сен егер де сол бармағын тістелген уақытында сол балықты жоқ қой, бұл ананың ақсы екен ғой деп апар бергенің де, одан кесілім сұрғаның де, сенің бармағың да кесілмес еді. Ешбір мүшеңе зиян жетпес еді дейді. Сен ләждің барынша тіке содан барып кешірім сұрағын барып дейді. Болмасам шабақталып өлесің сен дейді. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям мәжлімнің дуасынан сақтаныңдар деген деді. Қараң, мәжлім деген зұлым шегін алған, ө бишенің күші жоқ. Оны ұрасын, анан тартып аласың. Міне бізде де бишарамна диқандар енді егіп қамазына салып атқан уақытында шақалдар келеді. Олар шақал дейсің, онша оны қасқыр өзі абыройлы болады да, негізі қасқыр деген хайуан ол абыройлы. Бұл шақал дегендерде бұл намыс болмайды бұларда да. Солар келеді, бишара диқаннан 100 доллар алады, 200 доллар алады. Мені кешір, мені кешір, кешір деп сұрам. Ей, не болды? Хоп, мен кешірдім сені. Шынымен кешірдім, шынымен кешірдім. Сен мені танып атсың ба? Жоқ, танып атқан жоқпын. Сен бір кезде үлкен дәу балық сатып атқан ба едің? Иә. Сол балықты сені ұрып алып кеткен мен едім. Сен соны не деп дұға қылған едің деген еді, күлді де. Ей Аллахым, өзің көріп тұрсың бір әлсіз адамны. Осы балықшылық пенен тірікшілік қыламын. Аллахым, мына залым келіп менің балашағамның менің рисқымды аузымнан жұлып алып кетті. Күшін көрсетуменен, күшсінің күштілері өзіңсің ғой, бұған да күшін көрсетіп қойшы деп дұға қылдым деді ғой. Қараңыз, сол үшін зұлымдықтан ләжім барынша сақтанайық. Аллах субхана ва тағала залым бендесін жаман көреді. Тәкаппарлық бұл жалғыз ғана күштілермен емес, бәлкім киіммен де болар екен, бұны біліп алдыға. Киіммен жүру де тәкаппарлық екен. Сахабалар бір бірімен егер амандаспай өтіп кететін болса, яғни кеватқан уақытында ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракат деп амандаспай кететін болса, солардың арқасынан жылап дұға қылатын болған, Аллахым мынау тәкаппар болып кетіпті, мынаның күнәсін кешіргін деп жылап дұға қылатын болған сахабалар. Жаңағы сахабаға барып, ей сен Алланың мына аятын білмейсің бе? Сен неге маған сәлем бермей өтіп кеттің?
Sosun bayımız var, çarlımız var, kediyimiz var, birbirimizge mehirimde olayık. Birbirimizin şahdayımızda sorap durayık. Bugün cuma günü, Allah cumalarınızın başınızı kabul etsin. Allah ömürleriniz uzak, dinleriniz de sağ olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.